ассалаумалейкум ардақты ағайын эфирде сүбелі сөз бағдарламасының кезекті саны халқымыз ежелден сөз қадыры өз қадірін деп түсінген Өткені сөз адамның болмысынан танымнан туындайтыны белгілі бүгінгі хабарымыз сол сөз өнері төңірегінде болмақ студиямыздың қонағы шалқар радиосының редакторы Айскер ақын нұрмат мансұров қош келдің рахмет қош келдік талай айтыстан олжа салып талай елдің көз қуанышына айналып жүргеніңізді білеміз жалпы айтыс өнерінің сөз өнерінің қазақ өміріндегі орны қандай сіз үшін соған тоқталып өтсеңіз сөз өнері жалпы сөз сөйлей білу бұл қазақтың жаны деп айтсақ болады себебі ең тілі бай сөзі шұрайлы көркем халық ретінде біздің халқымыз айтылады жалпы қазақты ақын халық деп бекер атамайды себебі шын мәнінде тілі өте көркем әлемге белгілі тұлға шекспирдің бүкіл шығармашылығында қолданған сөзбен ә, мұхтар әуезовтің бір абай жолында қолданған сөзін салыстырып жатқан кезде мұхтар атамыздың сөзі екі еселеніп кеткенін көреміз бұл енді біздің ұлтымыздың болмысына тән ә, тіліміздің байлығын сөзіміздің өте көркем шұрайлылығын көрсетеді бізде туысқандыққа байланысты жан жануарға байланысты жерге өзенге көлге байланысты Ө, тіпті мына бала шағамыздың атына дейін байланысты өте шұрайлы көркем сөздер бар мәселен ө, басқа ұлттар арстан тек арыстан дейтін болса бізде оның еркегін абадан дейміз оның баласын былай дейміз деген сияқты оны талдап жіктеп сөйтіп атау атаулар жасап жатады бұл енді қазақтың сөзге деген сондай мән бергендігінің бірден бір мысалы өзі сөз деген дүние өзі халықтың болмысынан дүниетанымынан хабар беретін нәрсе ілгергі аталарымыз сөздің өзін жекке бөледі екен мәселен ә, естуге болатын бірақ айтуға болмайтын сөз айтуға болатын бірақ естуге болмайтын сөз айтуға да естуге де болатын сөз деп ә, кейінгі ә, буынға насихат айтып отырады екен сөздің өзін жекке бөліп енді ә, айтуға болады естуге болмайтын да ол қандай сөз деп сұраған кезде сен бір қызуланып ашуланып біреуді анасынан атасынан әкесінен тақ қоясың бірақ өзің айтуын айтып қойғаныңмен жұрттан естуге ауыр болатын сөз сондықтан сен өзің естігің келмейтін сөз соны айтып жібергенмен естуге болмайтын сөз деп соны айтамыз дейді екен енді естуге болады бірақ айтуға болмайтын сөз деп екінші тапқа түскен кезде еліші іші кейін әртүрлі бір ә, теріс әрекеттер болады бір бейшара сорлы әке қол көтеріпті зәбір көрсетіпті Ә, жетімге қақпай көрсетіпті құқай көрсетіпті деген сияқты дүниелер болады ғой ел үшін болғасын, ел болғасын оның ішінде әртүрлі дүние болады ғой бірақ сондай нәрсені естіген аталарымыз оны ешкімге таратпай өзінің ішінде өлтіріп мал ғыра, мал құлағы саңырау деп сол жерде өлтіріп отыратын болған яғни сол жамандықпен күрескендігі сол соны жарияламайтын болған мм естуге болғанмен айтуға болмайтын mm -hmm. сөз деп айтатын болған енді айтуға да болады естуге де болады айтқан адам да сауап табады естіген адам да сауап табады деп ә, пайғамбарымыз ә, мұхаммед ә, алланың елшісі саллаллаху алейхи уассаламнан бері қарай сахабалардың ғұлама ғалымдардың өсиет насихат сөздерін бұл айтқан адамда рахат табады сауап табады естіген адамда жанына азық алады сауап табады осы сөздерді айтуға да болады естуге де да болады деп аталарымыз белгілеп кеткен екен сондықтан сөз көп айтыла берсе дұрыс қолданыста болмаса және көп айтыла берсе бұл заттанады кезіндегі аталарымыздың кезінде болған қылмыс қазір де бар бірақ дәл қазіргідей ол уақытта ол қоғамда өршімеген еді себебі өршімегенінің мен бір себебі осы деп ойлаймын сөзге өте сақ болған оның жаман нәрсені жарияламаған жаман нәрсені жаймаған тек жақсылықты жайып жақсылықты насихаттап Ө, сөйтіп аталарымыз осы ұстанымнан айнымаған біз жаңағы ел болып енді қалыптасып ә, қалып жатырмыз ғой тәуелсіздігіміздің жиырма бес ширек ғасырдың жиырма бес жылдығын тойлағалы жатырмыз ұлт болып ұйысып келе жатырмыз біздің де осы ә, ыы қалуымыз үшін сол бабалар болмысын сол бабалардың ұстанымын қайта қатты ұстауымыз керек сияқты сөзге байланысты жалпы қазақтың осы уақытқа дейін жырауларының ақындарының жырларына толғауларына қарап отырсақ барлығы далалық өмірмен табиғатпен тікелей байланысты біз қазіргі уақытта төрт қабырға қамалғалы тас қамал қаланың ішіне келгелі ана сөздің барлығын ұмытып бара жатқан сияқтымыз сіз қалай ойлайсыз осы әрине енді ө, бұл кезде далалық ө сипатпен байланысты болатыны далалық жағдаймен байланысты болатын себебі далада өмір сүрді аттың үстінде жүрді жаңағы түйенің қомында жүрді көштің қамында жүрді сол уақытта бүткіл біздің ә, дүниетанымздың танымымыздың бәрі далаға байланысты болды далаға байланды енді қазір жаңағы тас қалаға тас үйге кіргеннен кейін сол дүниетанымнан сол далалық сипаттың бәрінен біз ә, кәдімгі күн санап сәт санап ажырап бара жатырмыз айырылып бара жатырмыз бұл енді ұлттың қасіреті енді мен білетін бірнеше ағаларым бар бірнеше шаңырақтар шаңырақ бар сол жаңағы далалық болмысынан айырылмау үшін жеке жағдай көтеретін де шығар деп ойлаймын енді қаланың іргесінен жер үй көтеріп есігінің алдына киіз үй тігіп самаурынға шай қойып деген сияқты тіпті мүмкіндігі барлар есіктің алдына жылқы ұстап деген секілді бір екі үш қой кіргізіп қора салып деген секілді бұл кәдімгі өзінің сол ұлттық болмысынан ажырамаудың ә, бір амалдары сияқты болып көрінеді және бұл дұрыс та секілді не біз қазақ болмысына қарасақ өте кең кеңпейіл өте қонақжай ыыы ә, осы болмысымыздан қазіргі уақытта біз алыстап бара жатқан секілдіміз елдің арасында көп жүресіз осы қазақ болмысына қатысты қандай бір керемет әңгімелер енді елге барған сайын өзі естиер әңгіме айтатын ә, адамдар ә, қазір көп емес бірақ елдің ішінде бар елге барған сайын сол кісілердің алдына барып сәлем беріп ә, сол әңгімелерді жаңа әңгімелерді деген секілді естіп құлағымызға құйып ә, зердемізге тоқып жатамыз енді ол бала күнімізден қалыптасқан әдет шынымен де қазақтың ә, болмысын айшықтайтын дүние ол қонақжайлылық қазақ өзі ә, кез келген қазақтың ә, бөлінбеген еншісі бір шәугім шай дейтін халықпыз кез келген үйден барып бір шәугім шай ішуге сіздің қақыңыз бар өйткені сіздің бөлінбеген еншіңіз ол Үм. ауылда жақында ғана бір әжемнің аузынан естідім ә, кісі келсе қазан көтеріңдер қазан мың қайғыны көтереді деп келіндеріме айтып отырамын дейді ол кісі бір ойдан шығарып болмаса бір осыны бір айтайыншы деп түйіп жүрген сөз емес өмірлік тәжірибесінен алып отырған сөз hmm. шынымен де ә, кісі келсе соның сыбағасын салу қазан көтеру бұл қазақтың жаңағ қонақжайлылығының сипатының бірі мәселен кезінде әжелеріміз дейік ә, бізге әже болады ғой ә, сол кісілер кеш батарда кешкі тамақтың алдында болмаса ә, жатардың алдында қолына шам беріп ересектеу болған баладарын төбенің үстіне жүгіртеді екен сонда ар жағында келе жатқан жол таппай келе жатқан қараңғыда қалып қойған жолаушы бар ма сол ана шамның жарығымен осылай қарай икемделсін осы етекте елдің ауылдың барын білсін деп жіберіп отырады екен сонда біздің дүниетанымымызға қарасақ келмеген қонағын күтіп отыратын халықпыз біз Үм. кезінде әжелеріміз кетіп бара жатқан кезде келіндеріне ауыл көшіп жүреді ғой қыстауға жаздауға деген сияқты өзеннің бойына малдың қамымен сонда Ө, көшіп бара жатқан кезде келіндеріне арнайы тапсырып күлге күлше көмдіріп кетеді екен сонда осы төңіректе ел бар еді ғой ауыл бар еді ғой деген ә, келіп келе жатқан қонақ болса сол мынаы көшіп ә... кеткен жұрттың үстінен шықса ә, соның сыбағасы өзегі талып келе жатады жолаушы қай бір жетісіп келе жатады сонда сол келген бойда күлін көсеп көреді екен қамшымен түсе қалып сонда сол күлдің ішінде бір күлше шықпаса бұл қай көргенсіздің ауыл деп күлін шашатын көрінеді сонда көргенсіздің ауыл деп күлім шашып кетпесін күлше күлге күлшені көміп кетіңдер деп келіндеріне арнайы тапсырып отырады бұл келмеген hmm. шақырмаған қонағының жайын ойлап отыратын кешегі әжелеріміздің ұстанымы hmm. қазақта осы бір керемет салт болып қанына сіңген бір керемет дүние бар ол Олын өсіп келе жатқан жеткіншек жастардың тұлға болып қалыптасуына ә, үлкендердің бір ағалық қамқоры ерекше ілтипаты болып жатады мысалы қазақ тарихын өзінен көп көп көреміз қазақтың белгілі айтулы ақын жазушы деген қанша тұлғалардың өзін алматыға кезінде жинап қанатының астына алып талай жолын ашып көп кісіге қамқор болған мысалы өзбекәлі жәнібек білеміз сол секілді көптеген тұлғаларды айтуға болады сіз осындай ағалық қамқор танытып жүрген кісілерді көрдіңіз бе өзі әрине енді қазақта бір жақсы сөз бар бұл енді қайнар бастауын пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның хадисінен алатын шығар деп ойлаймын бір нәрсені ұмыт бір нәрсені ұмытпа бір нәрсені ұмыт біреуге жасаған жақсылығыңды бір ұмыт бір, бір нәрсені ұмытпа біреуден көрген жақсылығыңды ұмытпа дейді Yeah. Ө, осы тұрғыда келгенде ә, мен ешкімнен жақсылық көрмедім ә, ешкімнен септескенін көрмедім десем ол менің азаматтығыма ә, қайсынсыз болады жұрттан көрген жақсылығыма қиянат болады деп есептеймін жалпы жаңа сіз айтқан ә, мысал мысалды кетейін кезінде ә, ә, мына журналист қауымының көбісі шер ағаңның шерхан мұртазаның шапанынан шықтық деп жатады шынымен де ә, қазақтың әдебиетінің толысуына қазақтың мына ә, журналистикасының дәуірлеуіне бірден бір еңбегін сіңірген ең кісі сонау алтайдың ә, етегінен оралхан бөкейді алып келді алматыға сол өзінің ауылда жүрген 20-25-тегі ыыы ә, жас қыз бен жігіттер ғой сол кездегі солардың танымына қарап солардың мүмкіндігіне бағалап алматыға алып келіп жеке жағдайын жасап жолын сілтеп кейіннен сол қазақтың үлкен бағдай, қазақ әдебиетінің үлкен көшін бастайтын тұлғаларға айналды шер ағаңның үлкен қамқорлығы деп білеміз осыны енді сол секілді ағаларымыздан көріп жүрген қамқорлықтарымыз өте көп шахизада әбдікәрімов деген елде ақын ағамыз бар шәкизада ағамызды сол тұстастары теңдестері өте жақсы білет, сол кісінің көп қамқорлығын көрдік осы өнерде келу жүруімізге жалпы өмірде үлкен ұстанымдарымызға сол кісінің үлкен әсері болды ағалық қамқорлығын аямай танытып өзінің үлкендік мейірімін төгіп жүреді әрдайым м енді ол кісінің көп шарапатын көріп жүрміз ғой бірақ енді өзімдікін мен маған осылай қылып ет десем қазір бір сәл аясын тарылтып алармын мен өз көзіммен көрген ол кісінің басқа кісілерге жасаған жақсылығын айтайын Үм. енді маған көп шарапат тиді көмегі өтті жақсылығы өтті мен сол кезде ойлайтынмын осы кісінің маған көңілі түскен шығар деп енді болады ғой бір көңілі түскен кезде кейбір жақсылығын аямайды осының аяғы қалай болады осыдан маған не қайтады демей ақ бір үйіп төгіп жақсылық жасай салатын уақыттар болады ғой Үм. мен сондай деп ойлайтын тұғмын сөйтсем кейіннен қарасам ол кісі елдің бәріне өзін аға тұтқан жақын тұтқан ақыл сұрап келген деген секілді айналасының бәріне осы жақсылығын тең шашып жүреді екен енді ә, жаңағы сөзім тірілтейін басқа ә, кісілерге жасаған жақсылығынан бір жарым мысал бірде сырдың бойында үлкен той болды сол тойдың аясында үлкен республикалық ақындар айтысы болдым ә, сол айтыстың бас жүлдесін ә, біздің бауырымыз жаңақорғандық ақын талантты ақын оразхан сейілхан деген азамат қанжығалады қан ә, сол енді тойдың ду дуымен жаңағы ат шапқан жиын тарқардай дегендей бәрі бет бетімен қайтатын уақыт болады ғой тойдың аяғында Қым. Сонда елдің бәрі бет бетімен кетіп жатқан кезде жаңағы бас жүлдеге алған, жаңағы көлігінің қасына барған кезде орасқан бір ақ себебі сол тойдың топалаңымен білінбей кетер деген ой болған шығар ұйымдастырушыларда бер жақтағы әрине енді о, тойдың басындағы кісілер де емес бер жақтағы адамдар жаңағы ә... айтысқа тігілген автокөліктің жаңасын алып кетеді да дәл сондай ескілеуін тойдың шарымен бірдеңесімен безендіріп қояды ол енді көзге ұрып ақ тұрады жанына барып қарағанда сонымен не істейтінін білмей тұрған кезде жанындағы келіп құттықтап жатқан туысқан апасының бірі де оны сезіп қояды да бірден жаңағы шәкесыд ағамызға хабарласып жағдай осындай болып жатыр деген кезде тұра көтеріліп шәке ағамыз бірден жаңағы ы ә, сол ұйымдастырушы үм, адамдардың бірден жаңа талабын қойып бұл ертең бұның арты үлкен әңгімеге ұласатынын айтып сезіндіріп сол оразханның ақысын даулап алып береді табан астында бұл енді басқа да екінің бірінің қолынан келетін жаңағы азаматкершілік деп ойламаймын ә, тойдан кейін көрерміз енді жағдай солай болып қалды мен не істеймін деп екінің бірі айтатын еді бірақ шәкең сияқты шәке аға сияқты сол көтеріліп ә, сондай дүние жасау бұл үлкен азаматтық енді тағы бір азаматкершілігі ә, мына мереке құлкенов деген белгілі жазушы шәке зыдағанымыздың өзінің досы бірде шәкеңе хабарласып айтады осындай үлкен жинақ шығарғалы жатырмыз иә үлкен қазақтың белгілі ақындарының он шақты өлеңінен топтамасын топтап осындай кітап шығарғалы жатырмыз соған тез арада бір он шақты өлеңді жібере қал содан шәкеңде көп ойланбайды ыыы елде жүрген мықтылар бар ғой әскербек рахымбеков махмұтбай әміреев қайырбай зәкіров деген секілді сол ағаларының он шақты өлеңін он өлеңінен сұратып алып жинап артына өзінікін қосып бес алты ақындыкін алматыға жібере қояды ғой сонымен жаңағы ыыы ә, елдің сәлемдемесін алған бойда мереке ағамыз қайтадан хабарласып шәке сіз не істегенсіз мен сіздің ғана өлеңдеріңізді сұраттым мен ана кісілерді сыйдыра алмаймын Ө, сіз дұрыс түсінбей қалдыңыз ау дегенде шәкең айтыпты дейді меке құрметіңізге рахмет шеке маған жасап жатқан бірақ енді мен елде жалғыз жүрген жоқпын ғой менің алдымда ағаларым бар мен осы жинаққа шықтым сонда кімге барып сүйіншілеп бұны көрсетемін әлде үйде тығылып жалғыз оқимын ба деп і ә, сонда уәж айтқан көрінеді сол уәжге жығылып мереке ағамызды сол жіберген ақындардың бәрін сол жинаққа шығарған деген әңгімені естиміз бұл да шәкеңнің бұл үлкен зантығыан көрініс береді деп ойлаймын қазақ өзі ежелден бір нәрсе айтатын болса бейнелеп образдап көркем тілмен жеткізуге тырысқан ыыы соның бір көрінісі ретінде өзіміз айыстағы шумақтарнан естіп жүреміз бір жолғы құлманбет айтыс дейді төрт ақын қатар отырып айтысқан кездеріңізде қасқырларға жем болып қалмау үшін ақсағын ортаға алады қашқан құлан деп айтып едіңіз осы сөздің әры қарай астарын тарқатып ашып бересіз бе мұқағали атамыз айтады ғой күпеген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып өзіне қайтарамын деп сол шын мәнінде бұл айдаладан бұл елсізден жаңағы жолсыздан алған сөз емес елдің ортасындағы өзінің күнделікті тұтынып жүрген сөзі сол елдің сахнасынан шығарамыз бар болғаны ұйқастыратын шығармыз айналасын әдемілейтін шығармыз бірақ өзі қазақтың ұстанымында осы дүние көп кездеседі шынымен де өзі құлан деген текті ғой жаңағы ы ә, қауіп төнген кезде қасқырлар шапқан кезде кәрі құртаңын жасын деген сияқты ақсағын ауруын деген сияқты орта қалып, ана қа, сыртқы қабырғасына күштілері жаңағы ә, жарамдылары шығып сөйтіп жортады екен сонда бар ә, түпкі мақсаты жаңағы өзінің серіктерін жауға бермеу ана қасқырға бермеу өйткені әлсіреп бара жатқан аяғы ақсап бара жатса соған қарай үйірлеп шабады ғой қасқыр ал енді бәрі тегіс ә, кетіп бара жатса онда ол жете алмайтынын біледі сондықтан ә, сол құланның айласы бұл қазақтың ә, дүние танымына сіңіп кеткен дүние ә, өзінің серігін жақынын жатқа бермеу жауға бермеу ә, жақыны үшін тұрып беру Ә, кез келген ақсағын анау кемшілігін жасыр. иә кемшілігін ақсағын тоқсағын жасыру ол қазақтың дүниетанымында бар нәрсе ә, енді айтысқа шыққан кезде жаңағы абай атамыздың айтатыны бар ғой сөз түзелді тыңдаушы сен де ә, жамбыл атамыз айтады ерлікті айт батырлықты айт татулықты айт осы аталарымыздың ұстанымын ә, ұстауға тырысамыз қай айтысқа шықсақ та елдікті айтуға тырысамыз батырлықты татулықты айтуға тырысамыз елдің жақсылығын асыруға тырысамыз жамандығын жасыруға тырысамыз бұл жалпы айтыста жүрген ә, сөз білетін сөз танитын сөз иесі болып жүрген менің бауырларым әріптестерімнің ортақ ұстанымы деп айтамын қадірлі ағайын бүгін бізде қонақта болған белгілі айтыскер ақын шалқар радиосының редакторы нұрмат мансұр нұреке студиямызға келіп ой бөлісіп қазақ болмысынан ә, көптеген ойда жүрген пікірлеріңізді айтқаныңызға көп көп рахмет айтамыз ы ә, осымен біздің хабарымыз аяқталды келесі кездескенше келес, алла амандық берсін